Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Айша. Әдеттегідей сіздер менің каналымдасыздар. Мен бүгін Роблокста Brookhaven RP-демін. Және бүгінгі видеоның атауы домовой шақыратын боламын. Және де лайк басып, тіркеліп кетейік. Мен видеоны бастайын. Так, достар, ең бірінші үйге кіріп, жабынды жауып, бәрін, светті өшіріп тастаймын. И так менде өшіріп тұр, себебі дайындап қойған болатынмын. Енді жабындарды жауып тастайық. Екінші этажға көтерілеміз. Вот, ну, осы жерге қойдық. Енді осындай неге осындай свет қоямын и осындай, ой, жаңағы менде қағазды аламын да, отырып оқитын боламын. Так, садись. Так, бір, екі, үш, оқимын. Домовой, домовой, кел! Домовой, домовой, кел! Домовой, домовой, кел! Достар, мен оқыдым. Если қазір келсе, мен камера қойып қоятын боламын кассетқа. Если келсе, может, қарап отыруға может. Так, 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 мына осы бір жерге қойып қояйын. Вот, қойдым. Енді есікті кілттеп, не істейтін боламын? Енді тығыламын. Тығылатын жер обязательно іздеу керек, себебі көріп қойса, очень очень меня, знаете, убьет. Так, где, где? Ой, где? Где можно скрыть? Вот, вот, вот туда, да? Так. Достар, мен қазір камераны қарап отырамын. Сіздер менімен бірге болыңыздар. Ой, лучше там тұрып тұруға. Көрмейді, иә? Мгм. Енді мен камераны қараймын. Достар, қараңдар. Келіп тұр, боже мой. 2 минут. 2 минуттың ішінде дұрыс жерге тығылуым керек па? Ну ладно. Достар, маған 2 минут берді. Нормально жерге тығылмасаң, өлтіремін дей ма, бірдеңе дейді. Так. Слап дегенді көріп қояды ғой мені. Так, ложись, қайда ложись? Ой, где вообще ты? Так, о, смотрите, ребята. Ну, осы жер жақсы деп ойлаймын. Нет, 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 вот туда, туда. Қарауға болады екен, достар, қараңдар. Так, мынау келеді ау деймін қазір, иә? Достар, мына жақты қарап жатыр. Базар жоқ, тауып алмасын. Мен тауып алдым. Достар.